Кеш жарық, текелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда Сағыныш Марқашева. Бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Үздік мамандарды облыс әкімі Ерік Султанов марапаттады. Тамыздың бірінші жексенбісі көлік саласы қызметкерлерінің күні. Жылыту маусымына 200-ден астам үй дайын. Облыс орталығында қысқа әзірлік жүріп жатыр. 1,5 миллион тенге балаларға оқуға қажетті заттарды алуға жұмсалады. Мектепке жол акциясы аясында көмекке мұқтаж отбасыларға қолдау көрсету үшін қалалық бюджеттен қаржы бөлінді. Тамыздың бірінші жексенбісі еліміз көлік саласы қызметкерлерінің күнін атап өтеді. Оларды кәсіби мерекелерімен облыс әкімі Ерік Султанов құттықтап, еңбегімен көзге түсіп сала дамуына үлес қосқан бірқатар солтүстік қазақстандықты министрліктің грамота және алғыс хаттармен марапаттады. Толығырақ салтанатты жиынға қатысып қайтқан тілшіміздің материалында. Сәбит Мұқанов атындағы облыстық қазақ сазды драма театрында бүгін тағы мереке. Ақырында оның бас кейіпкерлері көлік саласы қызметкерлері де жиналуда. Фойеде әуен ойналып, ал стендте бұрынғы қала көрінісінен сыр беретін суреттер жайғастырылған. Жол мұраты жету демекші, залда отырған осы жандардың арқасында кез келген жан діттеген елді мекен қала тіпті шетел асып кете барады. Көлік тізгіндеген бұл азаматтардың жұмысы маңызды, қиын әрі өте жауапты. Өңірде жүргізуші, механик, диспетчер, машинист және пилот сынды мыңдаған адам күн сайын тұрғындарға қызмет көрсетеді. Ең алдымен олардың барлығын кәсіби мерекелерімен облыс әкімі Ерік Султанов құттықтады. Өз сөзінде өңір жетекшісі сапалы көлік байланысының халық тұрмысын жақсартудағы рөлі ерекше екендігін атап өтті. Сіздерді көлік саласы қызметкерлері кәсіби мерекесімен құттықтаймын. Жол көлік инфрақұрылымын дамыту елбасымыздың 5 институционалдық реформасындағы басты бағыттардың бірі. Бүгінде елімізде жол, әуе, теміржол қатынасын дамыту бағытында үлкен жұмыстар атқарылып жатыр. Бұл саладағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету, көрсетілетін қызметті сапалы ету жолындағы сіздердің ерен еңбектеріңізге алғысымды білдіремін. Салтанатты құттықтаудан соң аймақ басшысы көлік саласы қызметкерлерін марапаттауға кірісті. Ең алдымен Қазақстан Республикасы инвестициялар және даму министрлігінің құрметті автокөлікші және үздік автокөлікші төсбелгілерімен екі солтүстік қазақстандықты марапаттады. Соңғысына Петропавл Норд жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жүргізушісі Андрей Илюхин ие болды. 30 жылдан астам уақыт бойы көлік тізгіндеген жан қалалар арасында жолаушы тасымалдайды. Техника новая сейчас. Қазір барлық жұмыс істеп жатқан техника жаңа, бұрынғы мен салыстыруға келмейді. Қызметіміз біраз жеңілдеді. Бір айта кетерлігі, жолаушылар бізге түсіністікпен қарап, еңбегімізді бағаласа екен дейміз. Кейін тағы 10 адам солтүстік Қазақстан облысы әкімінің құрмет грамотасына және 16 солтүстік қазақстандық алғыс хаттарға ие болды. Отанымыз одан ары көркейе берсін. Әлі де өзі үлесімді қосуға тырысамын. Становой селосынан, Новомихайловка селосына дейін асфальт жолдары жүргізіліп атыр. Сіздерге сол үшін көп рахмет. Салтанатты марапаттаулардан соң мереке иелеріне ән шашу ұсынылды. Автомобиль және темір жолдар, әуе тасымалы арқылы 10 мыңдаған адам көздеген мекенге жеткізіледі. Тағы 130 мың тоннадан астам жүк тасымалданады. Барлығы осы жандардың қажырлы еңбегінің арқасында. Күннің аптап ыстығы мен үскірік аязында да бұл жандардың көлігі сайлаулы тұрады. Мағжан Ахмадина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Тамыздың бірінші жексенбісі темір жолшылар күні. Рельсте сырғайтын көлік түрін тізгіндегендер арасында атадан қалған мамандықты меңгергендер де аз емес. Мәселен, Петропавл станциясындағы локомотив депосының қызметкері Сергей Докторенко ата жолын жалғауда. Осы орайда біздің арнаның тілшілері жас электровоз машинисімен тілдесіп, 120 жылдық тарихы бар станция қызметкерлерін кәсіби мерекелерімен құттықтап қайтты. Сергей Докторенко Петропавл станциясының локомотив депосында электровоз машинисінің көмекшісі. Бұл оның Петропавл қорған бағытындағы сапарынан келген беті. Ну как поездка прошла? Все удачно. Молодец. Праздник тебе. Электровоздың рөлінде жүрген 26 жастағы жігіт бала кезінен дәл осы станцияда темір жолдың бойында өскенін айтады. Кішкентай тепловоз, паровоз ойыншықтарда болған екен. Оның себебі Сергейдің аталары да осы жерде маңдай терін төккен. Бір сөзбен айтсақ, темір жолшы қызметі Докторенколар әулетінде ұрпақтан ұрпаққа жалғасып үндестік тауып келе жатыр.
Поездку прихожу. Мен Қорған Петропавл бағытындағы жүк пойызын жүргіземін. Бұл жердегілер мен сияқты жас мамандарға көмек қолын созып, қолдау танытады. Өз қызметі мұнайды. Атам да арғы аталарым да дәл осы локомотив депосында қызмет еткен. Болашақта өз ұлымды да темір жолшы қызметіне баулыма ойым бар. Петропавл станциясындағы локомотив депосы сонау 1895 жылы құрылған. 120 жылдық тарихы бар. Ол жайлы құндылықтардың 10 мыңнан астамы мына мұражайда сақталған. Ал станцияның алдында тұрған басты жәдігер ЕУ 782 паровозының тарихы ерек. Дорог железнодорожникам. Ол жергілікті темір жолшылар үшін өте қымбат, себебі алғашқы паровоздардың бірі. ЭУ паровоздары бұл сияқты рельс бойында ұзақ пайдаланылмаған. Дәл осы қатынас құралы 40 жыл бойы локомотив депосында қызмет атқарған. 1931 жылы жасалған көне паровоз 1984 жылы соңғы сапарына барып келгесін осы жерге орналастырылған. Ақбөпе Тәңірберген, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Бұл ипотекалық займдарды қайта қаржыландыру комиссиясының осымен екінші отырысы. Оның құрамына 13 адам кіреді. Бүгін барлығының басы қосылмаса да жиын басталып кетті. Өйткені тұрғындардан осы уақытқа дейін көптеген өтініштер келіп түскен. Жалпы облыста қайта қаржыландыру бағдарламасына 1000-ға жуық солтүстік қазақстандық ілекпек. Яғни олар 2004-2009 жылдар аралығында 2 миллиард теңге сомасында ипотекалық несие алыпты. Бүгіндері жобаға қатысу үшін банктерге 200-ге жуық өтініш келіп түскен. Оның 115 бойынша оң шешім қабылданса, 35 адамның құжаты кері қайтарылған. Қалғаны әлі қарастырылып жатыр. Банктер қолдамаған салымшылар, заемшілер осы комиссияға келіп өтініштерін білдіріп жатыр. Егер де біз бірінші отырысында комиссияның 4 сондай қағазды қараған болатын болса, бүгінгі өтініш 5 адамнан түсіп отыр, соны комиссия қарайтын болады. Хабарымызды жалғастырамыз. 2015 жылы балалар арасында жасалатын қылмыстар саны өткен жылмен салыстырғанда 2 есе азайған. Биыл 6 ай ішінде солтүстік Қазақстан облыстық кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған аудан аралық сотының қаралуына 21 іс келіп түскен. Оның 14-і балаларына алимент төлемеген ата-аналарға қатысты. Жыл басынан солтүстік Қазақстан облысының кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сот судьяларының қарауына барлығы 21 іс келіп түскен. Оның 14-і ата-аналардың өз міндетін атқармауына байланысты фактілер болып шықты. Яғни әке-шешелері балаларына алимент төлеуден қашып жүр. Бүгінде олардың біразы өз жазаларын өтеуде, дейді мамандар. За 6 месяцев 2015 года 2015 жылдың алғашқы жартысында 21 қылмыстық іс қаралды. Оның 10-ына үкім шығарылды. 14 факті өз міндетін атқармаған ата-аналарға қатысты. Бүгінде оның 5-іне сот жазасы шығарылды. Үшеуі 120 сағаттан 180 сағатқа дейін қоғамдық жұмысқа тартылса, екеуі 2 жылға бас бостандығынан шектелді. Облыста балалардың қатысуымен жасалатын қылмыстық істердің жетеуі тіркелген. Оның бірі облыс орталығындағы мектептерде орын алған. Петропавлдағы нөмір 2-ші қалалық орта мектебінің жоғары сынып оқушысы нөмір 1-ші мектептің 16 жасар оқушысына қысым жасап, ақша талап еткен. Бүгінде 3000 теңге үшін қылмыскер атанған балаға 1 жылға дейін бас бостандығына шектеу қойылды. Сонымен қатар 2 іс кәмелетке толмағандарды азғындық жолға түсіру және үшеуі 16 жасқа толмаған балаларды жыныстық қатынасқа тарту ісі бойынша қаралған. Студенті Олихановского сельскохозяйственного колледжа. Аудандардағы жағдай да мәз емес. Уәлиханов ауданындағы колледжде алдын ала жоспарланған қылмыстық іс жасалды. Бұл оқу орнының студенттері курстасынан ұялы телефонын күштеп алып қойған. Бүгінде қылмыс жасаушыларға 2 жыл бас бостандығына шектеу қойылды. Облыстық кәмелетке толмағандардың істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының судьялары қылмыстарды болдырмау үшін балалармен кездесіп, алдын алу шараларын жиі өткізіп тұрады. Айгер Мержанова, Жұлдыз Бекермұханов, муниципалдық телеарна. Солтүстік Қазақстан облысының прокурорлары алғашқы 6 айдағы жұмысты қорытындылады. Өңірде жарты жыл ішінде құқық бұзушылық 21%, қасақана қылмыс жасау 18%-ға артқан. Бұл былтырғымен салыстырғанда әлде қайда басым көрсеткіш. Осы және тағы басқа мәселелер прокурорлардың есеп беру жиында талқыланды. Әріптесім Байболт Құлтанов тарқатады. Жыл басынан өңір прокурорлары әлеуметтік экономикалық салада 350 тексеріс жұмыстарын жүргізіпті. Нәтижесінде 6 мыңнан аса заң бұзушылық тіркелсе, соның 5,5 мыңы түзетілген. 10847 адамның конституциялық құқығы қорғалды. Алайда өңірде қасақана адам өлтіру фактілері азаяр емес. Первые полгода прошлого года
Біздің облыста қасықан адам өлтіру жыл сайын көбейіп келеді. Осы Алтайдың ішінде 17 адам әдейі өлтірілген. Мұндай жағдайлар әсіресе облыс орталығында тіркелді. Маскүнемді түрлі кикілжің салдары өлімге әкеп соқтырған. Қазір осы қылмыстың алдын алу үшін 20 прокурор жұмыс істеуде. Жиында өз-өзіне қол салу фактілері де көтерілді. Ағымдағы жылдың 6 айында облыста 7 адам өз еркімен өмірімен қош айтысқан. Соның екеуі Есіл ауданындағы агротехникалық колледжінде орын алыпты. Петровка Есілский район. Бұл елді мекендегі жағдай тіпті қиын. Жарты жылда аталмыш білім ошағында екі студент өз өміріне қол салды. Үш адам сондай шалыс қадамды жасамақ болған жерлерінен құтқарылды. Біздің мамандар оқу орындарында алдын алу жұмыстарын жүргізуде. Журналистер Петропавлда жуырда болған жағастатарлық жағдай 5 жастағы ер баланың өлімі туралы сұрақ қойды. Бала үйдің терезесіне құлап кетті деген болжам тексеріліп жатыр. Бір анаға қаза тапқан балақайдың дене мүшелеріне зақым келіпті. Сонымен қатар прокурорлар бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне Алханашвили деген жергілікті тұрғыны қалалық сотта 3 жылға сотталғандығын мәлімдеді. Ол әлеуметтік желілер арқылы халыққа әр ұлттың намысына тиетін хабарлар таратты деп айыпталған. Байболат Құлтанов, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Бүгінде облыс орталығында мыңнан астам көпқабатты үй бар. Соның 841-ине 589 пәтерелерінің кооперативі қызмет көрсетеді. Ал қалған 200-і қараусыз болып саналса да баспана бойынша үлкені болып есептелетін азаматтар тұрады. Қазір Петропавл қаласында жылыту маусымына әзірлік жүріп жатыр. Үйлердің қаншасы әзір? Ол туралы тілшіміз баяндайды. Кәрім Сүтішев көшесіндегі 65-ші үйдің тұрғындары әнемне дегенше жылыту маусымына дайындығы туралы құжатқа ие болады. Осындағы Искра тұтынушылар кооперативі көктем келісімен келесі қыс қағамданады. Биылда әзірлікті ерте бастап, қазір баспаналары жылуды қабылдауға дайын. Проверяем все элеваторные узлы. Әдетте барлық элеваторлық тораптар мен жылыту жүйесін тексереміз. Қажет болса керек жерін ауыстырамыз. Барлығы қалыпты күйде болған жағдайда жуып-шайу жұмыстарын жүргізуге келісеміз. Қазір біз жылуды қосуға толықтай дайынбыз. Ал Абай көшесіндегі 61-ші үйдің тұрғындары қысқа қамдануға асығар емес. Мұнда 83 пәтер бар. Құбырларды жуып шаю үшін 40 мың теңге қажет екен. Пәтер иелері кооперативінің төрағасы Амир Вейнвендер болса, тұрғындардан дайындық жұмыстарын жүргізу үшін ақша жинай алмай әлек. Мы в месяц собираем, значит. Біз пәтер иелері кооперативіне ай сайын 1 шаршы метр үшін 15 теңгеден жинаймыз. Бірақ бәрі бірдей төлемейді. Бар ақшаға жертөледегі тиектерді ауыстырдық, ал жуып шаюға жетпеді. Биыл бұл жұмысты жүргізбейтін болдық. Негізі үйдің жағдайы жақсы, жылыту жүйесі таза. Қыстан қиналмай өтеміз деп ойлаймын. Құбырларды жуып шаюға біреулердің қаражаты жоқ, ал кейбіреулер үшін ол болған күннің өзінде жетпесі анық. Набережная көшесіндегі мына үй ескі, 50-ші жылдары салынған. Өткен жылы апаттық деп танылыпты. Мы опрессовку не делали, просто надо. Біз жуып шаю жұмыстарын өткен жылда жүргізбедік, биылда жасамаймыз. Өйткені бұны істейтін адам жоқ. Үйде бірде жылы, бірде суық. Қысы жазы еденнің асты суға толып тұрады. Пәтер иелері кооперативін құрудың да пайдасы шамалы. Қыстың қамын жаз ойла демекші, қар түсіп, аяз келгенде бармақ тісіп қалмау үшін әрине қазір дайындалуға жеттейді мамандар. Бірақ байқағанымыздай, оған да небір себептер кедергі туғызады. Дегенмен тұрғындардың ұйымшылдығы мәселені шешуде маңызды рөл атқаратын ұмытпауға жет. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Мы, как жилищная инспекция, проводим. Қалалық тұрғын үй инспекциясы баспаналардың жылыту маусымына дайындығын қадағалау бойынша тиісті іс-шараларды апта сайын ұйымдастырамыз. Үйлерді аула бойынша аралаймыз. Мамандар тұрғындарға жуып шаю жұмыстарын жүргізудің тәртібін түсіндіріп, осы істі атқаратын ұйымдардың тізімін құнымен бірге ұсынады. Қазір қалада мұндай 8 кәсіпорын бар. Бүгінде Петропавлда көп қабатты 1040 үйдің 200-ден астамы жылыту маусымына әзір. Данаш Хамзина, Жұлдыз Бекер Мұқанов, муниципалдық телеарна. Петропавлда Golden House атты басқарушы компания құрылды. Құрылыс саласына мамандандырылған аталмыш мекеме пәтер иелері және тұтынушылар кооперативі жоқ үйлерге техникалық қызмет көрсететін болады. Тұрғындардың қалауы бойынша көптен бері ағымдағы жөндеу көрмеген көп қабатты үйлерде қалпына келтіру жұмыстарын жүргізеді. Қазір басқарушы компанияның алдағы жоспары қоғам талқысына салынып, жерлестеріміздің пікірі ескерілуде. Осы күні қалада 1041 көп қабатты баспана бар, соның 25%-ында жеке пәтер иелері кооперативі жоқ. Мамандардың айтуынша, ол тұрғын жайлар бірнеше жыл бойы жөндеу көрмеген, инженерлік коммуникациялық желілері жаңартылмаған. Осы мәселені шешу үшін облыс орталығында тұтынушыларға кешенді сервистік қызмет көрсететін басқарушы компания құрылмақшы. У нас в городе Петропавловске. Қаладағы 250 көппәтерлік тұрғын жайда пәтер иелері кооперативі немесе үйдің үлкені жоқ. Сәйкесінше ол үйлерде баспананың күтіміне жылыту маусымына дайындыққа ешкім жауап бермейді.
келмейді. Сол себепті біз ол жұмыстарды атқаратын басқарушы компанияны құру керек деген шешім шығардық. Компания жұмысшылары үйлерге уақытында ағымдағы күрделі жөндеу өткізіп тұрады. Басқарушы компания Golden House жауапкершілік шектеулі серіктестігінің базасында құрылды. Бүгінде аталмыш мекемеге сантехник, электрик, қалашасында кәсіби техникалық білімі бар 35 білікті маман жұмыс қалынды. Басқарушы компания жұмысшылары кешенді техникалық қызмет көрсете алады. Құрылыс жұмыстарын жүргізуге лицензиямыз бар. Одан басқа тұрғындардың қалауы бойынша үйлердің іші сыртына ағымдағы күрделі жөндеу жүргіземіз. Көп қабатты баспананы қалыпқа келтірмес бұрын үйге жобалық сметалық құжат жасаймыз. Сметада атқарылар жұмыстың мазмұны мен қанша қаражат жұмсалатындығы анық көрсетілді. Оған пәтер иелері келісімін берсе жөндеуді бастаймыз. Компанияның сервистік қызметіне тұрғындардың көңілдері толады деген сенімдемін. Себебі барлық шаруаны өзінің мамандар атқарады. Компания өкілдері сендіргендей, көп қабатты үйдің тұрғындары жөндеу жұмыстарына қаржыны көп төлеп шығындалмайды. Тарифте бекітілгендей, бір шаршы метріне 27 теңге жұмсалады. Компания басшылығы 15 үйдің тұрғындарымен жиналыс өткізіп, осы жайында пәтер иелерінің жеке пікіріне құлақ асқан. Барлығы бір ауыздан мекеменің болғаны дұрыс депті. Қаламызда көп пәтерлік тұрғын үй қорын ұйымдастыру жөніндегі жұмысшы тобы құрылды. Оған депутаттар, салық, жер қатынастары бөлімінің мамандары, әділет департаментінің өкілдері мүшелік етеді. Біз басқарушы компанияның алдағы жұмысын жан-жақты зерттеп, зерделедік. Егер көп қабатты үйлердің күтіміне аталмыш компания жауапты болса, болашақта тұрғындардың қаражатын үнемдеуге болады. Мысалы, тұтынушылардан түсетін ақшаның біразы электрик сантехниктарға төленеді, ал жөндеу жұмыстарына аз қаражат бөлінеді. Сайып келгенде бұл тұрғындарға тиімсіз болып тұр. Одан да жөндеу жұмыстарын компанияның білікті мамандары атқарсын. Олар қызмет үшін көп ақша талап етпейді. Баспасөз мәжілісіне пәтер иелері кооперативі мен тұтынушылар кооперативінің төрағалары қатысты. Олар онсыз да жылу, су, электр үшін қарызын төлемей жүрген дебиторлардан сервистік қызмет үшін ақы алу оңайға соқпас дейді. Қалтасына қаражат шығарғысы келмейтін тұтынушылар көп. Әрине проблема жетерлік. Баспаналардың біразы ескі. Орташа алғанда іргесі қаланғанына 28-30 жылдан асады. Олардың біразы жөндеуді қажет етеді. Сондықтан тұрғындарға айтарым, баспананы жақсы жағдайда ұстау үшін оған қаражатты аямау керек. Golden House жауапкершілік шектеулі серіктестігінің базасында құрылған басқарушы компания алдағы уақытта жалпы аумағы 100 мың шаршы метрлік немесе 30-ға жуық көп қабатты үйді өз қарамағына алмақшы. Берік Қасен, Тимур Ахматуллин, муниципалдық телеарна. Мектепке жол акциясы. Тамыздың бір күні бұл игі шара өз жұмысын бастамақ. Биыл әлеуеті төмен отбасыдан патронаттыққа алынған жетім және ата-ана қамқорыз қалған балаларға қала бюджетінен 1 миллион теңгеден астам қаражат бөлінді. Бүгінде облыс орталығындағы 36 жалпы білім беретін мемлекеттік мекемелерде 1000-нан астам көмекке зәру балғын білім алуда. Толығырақ тілші бейне материалында. 2007 жылы бастау алған мектепке жол акциясы биылда жалғасын таппақ. Тамыздың бірі күні басталатын шара жайын бүгін қала әкімі мен кәсіпкерлер және мектеп директорлары әңгіме етті. Жалпы қаламызда 21 мыңға жуық оқушы бар. Оның ішінде 1173 мектеп жасындағы бала көмекке зәру. Өткен жылдың қорытындысы бойынша балаларға 10 миллион теңгеден астам қаражатқа көмек көрсетілді. Оның ішінде 3 миллион теңгеге жуығын демеушілер қарастырған. Жалпы Петропавлда 36 білім беру мекемесі бар. Онда 20 мыңнан астам бала білім алады. Ал оның 1000-нан астамына мектепке дайындалу үшін ақшалай көмек қажет. Жалпы қаламызда әлеуеті төмен отбасыдан шыққан балалардың көп бөлігі нөмір 7-ші және нөмір 2-ші орта мектептерде оқиды екен. Аталмыш білім ордалардың басшылары мектепке жол акциясының маңызы зор дейді. Өткен жылы бізде мынау экономиядан 432 мың қаражат бөлінген, соны балаларға, әр бала 48 балаға 9 мыңнан өздерінің ата-аналары өздерінің киім-кешектеріне жаратты. Жыл сайын балғындарға көмек қолын созатын кәсіпкерлер де баршылық. Соның бірі диқаншы жеке шаруашылық серіктестігі. Оказываем помощь детскому дому интернату. Біз бұл шараға жыл сайын атсалысамыз. Біздің серіктестік балалар үйіне көп көмектеседі. Балғындарға мектепке жиналудан басқа оларды қыдыртып экскурсиялар ұйымдастырамыз. Олар біздің болашағымыз. Сондықтан жетім және ата-ананың қамқорынсыз қалған, әлеуеті төмен отбасыдан шыққан немесе патронаттыққа алынған балаларға көмектесу әр азаматтың парызы. Биыл бұл игі шараға қала бюджетінен 1 миллион 696 мың теңге бөлінген. Мектепке жол акциясы 42 айының 30-на дейін жалғасады. Айгер Миржанова, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Хабарымызды жалғастырамыз. Облыс орталығында балалар арасында велосипед спорты бойынша қалалық жарыс өтті. Оған 50 спортшы қатысты. Аталмыш бәйге ұлы жеңістің 70 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Толығырақ келесі бейне материалымызда.
Бұл жолғы жарыстың ережесі бойынша үміткерлер жас санаттарына қарай екі топқа бөлінді. Олар сөреден жылдамдықты күшейтіп, шеңберді 14 рет айналып өтуі тиіс. Ережені бұзғандары жарыстан бірден шеттетіледі. Сегодня мы проводим соревнования. Сайыс Лотарын соғысындағы женістің 70 жылдығына орай ұйымдастырылды. Бұл жарыса жасөспірімдер үлкен және кіші топқа бөлініп бақталастыруды. Қатысушылардың саны 50-ге жоқ. Жалпы бұндай жарыстарды біз жыл сайын өткіземіз. Бірінші болып жарыс жолында бағын 13 жастан кіші спортшылар сынауда. Мінекей мәре сызығын алғашқылардың бірі болып Владимир Мулагалиев кесіп өтті. Осы спорт түрін жанына серік еткен жерлесіміз топ жарғанына қуанышты. Было тяжело, ехал первый. Бұл жарысқа 25 жақсы дайындалдым. Көріп тұрғандарыңыздай нәтижем ойдағыдай. Болашақта биік белестерді бағындыруды армандаймын. Жарыс соңында жеңімпаздар дипломмен медаль және ақшалай сыйлықтарға ие болды. Сағыныш Марқашева, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирге келесі жүздескенше аман сау болыңыздар. Шілденің бірі сенбі күніне арналған ауа-райының болжамы. Синоптиктер хабарлағандай күн ашық болады. Оңтүстіктен секундына 3-4 метр жылдамдықпен жел соғады. Ауаның температурасы түнде 14-16 градусқа дейін жылынады. Күнде 25-27 градус ыстық.